Семейде тұрғындардың жылу коммун энергия мекемесіне қарызын өндіру бойынша рейдтер жалғасуда. Жылу инспекциясы тарапынан жүргізілетін шараға тұрғындар наразылық танытқанына қарамастан, жылуға берешек азайып келеді дейді мамандар. Бұған үйлерді басқару органдарының құрылуы да оң әсерін тигізуде. Селебин 40 мекенжайындағы үй тұрғындарының жылуға берешегі 540 мың теңгені құрайды. Мобилді топ қарызы қордаланып қалған үйді орталық жылу жүйесінен ажыратуға келді. Белгілі болғандай мұнда басқарушы орган жоқ. Жылу мамандарының тілімен айтқанда үйдің иесі жоқ. Жылу инспекциясы қолданған қатаң шараға әлбетте тұрғындар наразылық білдірді. Вот это правовое действие я не считаю неправовым. Мен бұл әрекетті заңды деп айта алмаймын. Біздің президент балаларымыз суық үйде тоңып отырсын деп тапсырма берген жоқ қой. Жылу ақысын төлемегендер үшін неге мен зардап шегуім керек? Сондықтан мен бұған жол бермеймін. Құқық қорғау органдарын шақырыңыз. Қажет болса заң аясында сөйлесейік. Белсенді азаматтың талабы бойынша үй әзірге жылу жүйесінен ажыратылмайтын болды. Ол тұрғындармен кездесу өткізу үшін уақыт беруді сұрады. Есть активист, получается, по данному дому. Көріп тұрғанымыздай бұл үйдің өз белсенділер бар. Егер олар қандай да бір басқарушы орган, яғни қарапайым серіктестік немесе мүлік үйлері бірлестігін құрғысы келсе, жылу инспекциясына Достоевский 110 мекенжайы 214-ші кабинетке келіп, жүгінуге болады. Барлық сұрақтарды сонда қоя аласыздар. Селебин көшесі 39 мекенжайындағы келесі үйде де басқарушы орган жоқ. Жергілікті тұрғындардың жылу мекемесіне берешегі 840 мың теңгеден асқан. Мобилді топ мүшелерінің айтуынша, үйлерді жылудан ажыратудың бір себебі қарыздың болуы ғана емес, басқарушы органдардың жоқтығы. Қыстың ауылы да алыс емес, бақылауы жоқ үйлер әлбетте жылу маусымына дайын болмай қалады. Сондықтан тұрғындарға жылжымайтын мүлік иелерінің қарапайым серіктестігі немесе қауымдастығын құру қажет. В данный момент данных домах біз Селевин 39, Юныс 27, аэропорт көшесіндегі 37-38 үйлерді аралап шықтық. Қазіргі уақытта олар жылудан уақытша ажыратылып жатыр. Себебі бұл үйлер жылыту маусымына дайын емес. Мұнымен қоса оларда басқарушы орган жоқ. Оны жасайтын ешкім болмай отыр. Мұның бәрі тұрғындар үшін жасалып отыр. Өйткені күн суытқаннан кейін проблемалар басталады. Адамдар шағымданады. Мұның барлығы үйдің жылу маусымына дайын болмауына байланысты туындайды. Яғни ол тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінен дайындық паспорттарын алмаған үйлер. Басқарусыз үйлердің жылу жүйесінен ажыратылғаннан кейін қайта қосылу үшін не істеу керектігі түсіндірілді. Для повторного подключения даймых жилых домов необходимо будет создать. Жылту жүйесіне қайта қосылу үшін қарапайым серіктестік немесе мүлік иелерінің бірлестігін құру қажет. Сондай-ақ жылу коммунэнерго мекемесінің техникалық талаптары бойынша дайындық жұмыстарымен барлық борышкерлер толық көлемде төлем жүргізулері керек. Көріп тұрсыз ғой, жүгінетін ешкім жоқ. Үйдің аға қызметкері жоқ, немесе подъезд бойынша ие болып жүрген адамды іздеуге тура келеді. Сондай-ақ қызмет көрсететін де жоқ. Қандай да бір мәселе болса, слесарь табу оңай емес. Сондықтан тұрғындардың қарапайым серіктестік немесе мүлік иелерінің бірлестігін құрулары керек дегенге саяды. Қазірдің өзінде орталықтандырылған жылу жүйесінен қаладағы 21 тұрғын үй ажыратылды. Бұл әдіс жағымды болмаса да, электр қуатын өшіру сияқты тиімді жұмыс істейді дейді мобилді топ мүшелері. Сонда ғана адамдар мәселені шешуге және әрекет етуге кіріседі. Соның бірі қала тұрғындарына бір жыл бойы түсіндірілген басқарудың жаңа формаларына көшу мәселесі. Ал мұндай рейдтердің арқасында қаланың дебиторлық қарызы 2 есеге жуық қысқарған. Енді Семей қаласының жылу бойынша жалпы берешегі 340 миллион теңгені құрайды. Оның 224 миллионы тұрғындардың қарызы, қалған 116-сы заңды тұлғалардың еншісінде. Бердібек Қарымбай, Сәуле Байғалиева, Елдар Рафиков, Семей телеарнасы.